Ассалаумағалейкум. Бүгін қарашаның 25-і. Алғашқы тапсырыс сағат қазір 7:39. Алғашқы тапсырысқа келіп тұрмыз. Театр орамы Қарғалыны бір мектепте. Күндеріңіз сәтті өтсін. Желдегі жігіттер, клиенттеріңіз көп болсын. Алғашқы тапсырысты орындадық. 12 шақырым 1690 теңгеге шықты. Қазір екінші тапсырысқа бара жатырмыз. Екінші тапсырыс ақылы подача болды. 480 теңге, 2 километр мекен. Километр 800 жол болады. Осы Қарғалы ауылына келсек, немесе бірінші, екінші мультикаутандарға келсек, осылай ғой. Жібермейді мына жақ. Өткен роликтерде тоже осылай жүрдім, осы ауданның айналасында. Кеттік. Үшінші тапсырысты орындадым. Үшінші тапсырыс былай түсті. 450 теңгеге шықты. Шақырыммен, шамамен 2,8 ба сондай. 2 километр 800 метр сияқты жобасы. Қазір 4-ші тапсырысқа бара жатырмын. Тополек садоводческий коллективтен жаңа Тургенова көшесіне. Минут 570 теңгеге шықты картамен. Қазір 5-ші тапсырысқа бара жатырмыз. 5-ші тапсырысты аяқтадық. 470 теңге болды. 3 шақырым жобасы. Қазір енді тапсырыс күтіп отырмыз. Қазір біз Пошқа келіп қалдық. Промзона жаққа. Қалаға қарай кіреміз, Санкой батырға. Сол жақта тапсырыс болмауы мүмкін. Айтпақшы, мен кішігірім двордан шығып жатырып, машинаны қырып алдым. Қасық қойған ғой дворға. Соны байқаусызда қырып алдым. Қазір көрсетейін. Есік нормально, мынау есікті кішкене таратина. Надо шығару керек. Машина осында машинаның басы болады. Кеше Қандыағаш қаласына арқып көріпті ғой. Апа! Қандыағаш қаласына арқып қойдық кеше түнде жатып. Жуылу керек жақсылап. Сағат 10-нан кете жуатын жағын мүмкін. Жуы болмаса болмайды. Яндекстің алгоритмі көшеде жүрсеңіз ғана беретін сияқты тапсырса, бір орында тұрсаңыз бермейтін сияқты. Негізі көбісі солай айтады, енді білмеймін ол қаншалықты жұмыс жасайтынын. Бір орында тұрсаңыз көп бермейді дейді. Көшені аралап көрейік, мүмкін беріп қалар. Сағат 9-дан 18 минут кетті. 6-шы тапсырысты аяқтадық. 710 теңге шықты батыс екіге. Есіктен есікке дейін. Қазір енді желден шығап тұрамыз, өзіміздің шоғаларымызды жұмыс. Сосын желге қосылатын боламыз. Таңертеңнен қазіргі уақытқа дейін 6 тапсырыс орындағанмын. Соңғы тапсырыс жеткізу қызметі есіктен есікке дейін. Батыс екіден, батыс екінің мына жаққа ауданына қарай. 6 тапсырысқа 4497 теңге түскен таза табыс. Яндекстің және автопарктың комиссиясын алып тастаған уақытта.
тыныштанып алдық. Көліктер жуып алсақ екен, әлде кішкене жүре тұрсақ. Ақша да керек, көліктер жуу да керек. Қазір бар мойкалардың барлығы бос емес шығар. Көреміз енді. Кішкене шығып көрейік желіге. Егер де тапсырыста жақсы болып жатса, онда 9-шы тапсырысты орындадық. Жаңа километр 1 километр 100 метр ғой. Соған 270 теңге шықты. Соны айтады, мә копейка мане сіздерге қосамын үстіне дейді. Жаңа клиент, апа. Айтам, жоқ, солай десем, еще комиссия қойып қалады 270 теңгеден десем. Қойш, сонда не пайда, мынау тек ана часпектің уақытында шығу керек деген дейді. Байқасаңыздар, инстаграмдарда толып жатыр, білесіздер ме? Заказдар часпектің уақытында осындай, неге мынау, не деген сұмдық мына заказдар деп. Енді оның бәрі енді халықтың да кінәсі жоқ, водительдің де кінәсі жоқ, оның бәрі агрегатор ғой істеп отқан да. Мысалы, компьютер оны істеп отқан. Значит, мысалы, бір жаққа қатты қымбат не баға қойды ма? Демек, ол жақта бір қатты пұрқ болып жатыр. Немесе ояқта адамдар жаңағыдай не көп тапсырыс болып жатыр, машина аз желіде дейді. Сондай кездер болады. Инстаграмда мен де байқаймын. Адамдар возмущаться етіп жатады жаңа неге ценаның көптігіне. Сол, жақсы адамдар. 110 теңге, 270 теңге 1 километр 100 метрге. Жақсы кеттік. Келесі тапсырысты орындап көрейік. О, газға барайық. Газ таусылды. 14-ші тапсырысты аяқтадық. 870 теңгеге шықты. Тұрар Рысқұлова көшесінен батыс екке. Жаңағы бірінші таңда алып келген домға жеткізу қызметімен затақ білген домға. Қазір енді батыс екіден Әлия Молдағұлова көшесіндегі Дина гипермаркетіне тапсырыс түсті. Сонымен 15 болады, сосын үй жаққа қайтамыз. Сосын кешке түстен кейін сағат 2-лерде шығамыз. Сол 3-терде бұйырса 3-терден кетті, сол кондиционерге 3-тен кетті, сол шаруаларымызды бітіргеннен кейін бірден Санкөлай батырға барып, кондиционерге френіміз қайттан келіп аламыз 128 грамм. Жолымыз болсын. Байшевтің корпусы болады екен, может. Байшев Education Байшев Education Group деп тұр. Мына мен тіке жүрсеңіз Оралға қарай шығасыз. Ана жерде кольцевой бар, Новый ауылы, жаңа қоныс ауылының жанында. Содан ары қарай Оралға қарай шығып кетесіз. 15-ші тапсырысты аяқтадым. 7501 теңге түскен екен. 15 тапсырысқа. Сосын бонус бар 1000 теңге. Сонда 9000 теңге түсіп тұр ма? Осылай 15 тапсырысты аяқтап, қазір үй жаққа бара жатырмыз. Мүмкіншілік болса сағат әлі 12:30. Мүмкін мойкеге шығамыз. Жоқ, бетеміз анда берсі. Қазір түстен кейін сағат 3-терде жаңа кондиционерге барамыз. Кондиционерден кейін мойкеге барамыз бірден. Сосын машинаны жуып алып, жақсылап. Сосын жұмысқа кірісетін боламыз. Кеттік, жолымыз болсын. 16-ші тапсырысты орындадық. Сағат 5-тен 10 минут кетті. 41-ден 41 жақтан сол 41-ші разъезд жаққа қарай 770 теңгеге шықты. 6,5 шақырым жобамен. 770 теңге, 1000 теңге берді клиент. 1000 теңге сдача қажет емес. 230 теңге чаевые сақытты. Жақсы, вежливый кісі, дальнобойщик кісі екен. Машинасын сервиске тастап бара жатыр екен. Грузовой сервис бар, мына жерде соған тастап бара жатыр екен. Қазір енді біз кондиционерге өзімізді френімізді құйып алуға барамыз. Негізі сол жаққа жол тартқанмын. Мына жаққа қарай тапсырыс беріп жіберді. Сол осы тапсырысты орындап. Мүмкін тағы да қайтып бара жатқанда егер де тапсырыстар болып жатса, соны
орындап тастап сосын сәкібай батырға бара қояды. Сағат 7-ге дейін сөйтіп ол жігітте ешкім жоқ шығар деп үміттенемін. Бар 5-10 минуттық шаруа негізі, тез істелінетін шаруа. 17-ші тапсырыс түсті. Сағи Жиенбаев 127-ден Смағұлова көшесіне 4,5 шақырым примерно. Коэффициентпен емес, 5 коэффициенті түсті. Қазір көреміз қаншаға шығады. Кеттік. Жаңа донерге заказ беріп қойып отырмын, күтіп. Мына жағыма қарасам, мынадай әдемі суреттер бар ғой. Ақтөбе әдемі қала, иә. Арықтар жасап қойған әдемі болып. Кімді таныдыңыз мынаның ішінде? Біріншісі Мәншүк Мәметова, да? Мәншүк Мәметова көшесі, міне машиналар өтіп жатқан көше Мәншүк Мәметова көшесі. Екіншісі Батыр. Бөгенбай Батыр ма? Қалай ойлайсыздар? Бөгенбай Батыр сияқты, өткені осы да келесі көше Бөгенбай Батыр көшесі. Ал ана кісі, оны білмедім, кім білетіндегіз болса, Рахымжан Қошқарбаев па? Сол кісіге ұқсайтын сияқты енді. Өз ойым. Мына жақта мешіт. Нұрдәулет мешіті. Біздің қала әдемі, мынау колесо обозрения. Мына жағында өнер орталығы, мына жерде парк, Астана паркі. Әдемі қаламыз. Мынау жерде төбесі көрініп тұрған, мынау 25 қабаттық үйлер. 3 үйірі бар біздің Ақтөбе бойынша. I can hear the rain again.